Армысыздар, эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Рысқұлайт Кәрімқызы. Алдымен бүгін күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Полигон жерлерін шаруашылыққа пайдаланбақ, аумаққа зерттеу жұмыстары жүргізілген. 13-ші қараша халықаралық зағиптар күні осыған орай қаламызда түрлі шаралар ұйымдастырылды. Осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Еуропалық комиссияның бұрынғы төрағасы Жозе Мануэл Баррозумен кездесті. Кездесу барысында елбасы Жозе Мануэл Баррозуға Астана клубының отырысына келген үшін ризашылық білдіріп, бұрынғы төрағаның Қазақстан мен Еуропа одағы арасындағы қарым-қатынастарды нығайту ісіне қосқан үлесін атап өтті. Я очень рад нашей новой встрече. Мен сізбен тағы да жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Сіз әрдайым Қазақстанға қолдау көрсеттіңіз. Соның арқасында еліміздің Еуропа одағымен серіктестігі жөніндегі келісімге қол қойылды. Қазіргі таңда бұл құжат ратификациялану үрдісінен өтіп жатыр. Сізбен қайта кездесу мен үшін зор мәртебе. Брюссельге тарихи сапармен келгеніңіз есімде. Сол кезде Қазақстан мен Еуропа одағы арасында ынтымақтастық орнату жөнінде тарихи шешім қабылданған болатын. Бүгінде Қазақстанның тұрақтылықты сақтап, өңірде маңызды рөл атқарып отырғанын көргеніме қуаныштымын. Әлемдегі алып елдер арасындағы қарма қайшылықтардың өршуі қазіргі жаһан тәртібінің іргетасын тұрақсыз етіп отыр. Алдағы уақытта оқиғалардың қалай өрбитіндігін болжаудың өзі мүмкін болмай отыр. Бүгін Астана клубының 4-ші отырысында Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық қатынастарды жаңа ахуалдың басты сипаттары мен түйткілдері тұстарына тоқталды. 21-ші ғасырдың 2-ші 10 жылдығы қарсаңында Еуразия құрлығы аса күрделі кезеңге қадам басып отыр. Батыс пен шығыс арасында сауда соғысы, саяси текетірес жаңаша кейіпке еніп барады. Бұл тек державаларға ғана емес, бүкіл әлем елдеріне өз әсерін тигізуде. Арадағы кедергілерді жойып, 90 тарау саладағы қордаланған мәселелерді талқылау үшін Нұрсұлтан Назарбаев Астана алаңында келіссөздер жүргізуді ұсынды. Астана клубының 4-ші отырысы маңызды тарихи мерейтой қарсаңында өтті. Осыдан дәл 100 жыл бұрын бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталған. Адамзат тарихындағы ең үлкен текетірестің бірінен кейін әлемнің кейпі мүлдем басқаша өзгерген еді. Бір ғасыр уақыт өтті. Бүгінде жер жиһанға жаңа қауіп-қатерлер төніп отыр. Сол себепті тарихтан сабақ алып, бұл күрделі күрмеулердің шешімін табуға ұмтылу керек. Ал ол үшін әртүрлі пікірге ие мемлекеттер келісім үстеліне отырып, өзара тиімді жолдарды қарастыруы қажет. Осы күндері Парижде бірінші және екінші әлемдік соғыстардың, келіссөздер мен диалогтың болмауы салдарынан басталғандығын айтуда. Менің ұсынысым, адамзаттың болашағы тұрғысынан алғанда әлемдік державалар барлық уақытта да әлемдік істерге үлкен жауапкершілікпен келуі тиіс. Әсіресе Ресей, Қытай, АҚШ және Еуропалық одақ. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін АҚШ ұлттар лигасының құрылуына, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Біріккен ұлттар ұйымына бастамашылық жасады. Мен мұның қарапайым міндет емес екендігін түсінемін. Бірақ аталған төрт күштің кездесіп, экономикалық, саяси, әскери және өзге де проблемаларды тыптыныш талқылау үшін Астананы алаң ретінде ұсындым. Елбасы геосаяси бақталасықтың өршуі жергілікті дағдарыстардың ауқымына кері әсер еткенін атап өтті. Оларды бақылап ұстау қиынға соғуда. Бұл үлкен қақтығыстардың қаупін бірнеше есе арттырып отыр. Текетірестің күшеюі жалпы даму мен қауіпсіздікке қатысты жаһандық институттардың тиімділігіне күмән келтіруде. Бүгінгінің басты тренді стратегиялық тұрақтылықтың негізін шайқау. Орта және жақын қашықтықтағы ракеталарды жою жөніндегі уағдаластықтарға қатысты жағдай шарықтау шегіне жетті. Әлем сәт сайын өзгеріп, түрленіп, күрделеніп барады. Соған сай қауіп-қатерлер де жаңаша кейіпке енуде. Әсіресе жаңа технология дамыған қазіргі заманда кибер қауіпсіздік көптеген елдің бас ауыртар мәселесіне айналуда. 2018 жылы киберқауіпсіздік жаһандық тұрақтылықтың мүлде жаңа өлшеміне айналғанын айқын көрсетті. Негізгі державалар арасындағы текетірес осы кеңістікке ауып барады. Алдағы жылдары кибертехнологиялардың көмегімен істен шығарылған ядролық және басқа да стратегиялық нысандардың қауіпсіздік проблемаларының өзектілігі арта түсетін болады. Ал табанның түбі бар, тілі байтар, тілі бар халықаралық сарапшылар клуб отырысының маңыздылығын атап өтті. Себебі әлемде дәл осында бірнеше алаң болғанымен, батыс пен шығыс сарапшыларының барлығы бірдей бас қосатын алаң Астанада ғана болып отыр.
Бүгінгі жиын өте жоғары деңгейде өтуде. Әлемнің әр қиырынан келген сарапшылармен пікірлесу бізді қатты қуантады. Бүгінде әлемде шешуді талап ететін геосаяси мәселелер өте көп. Біз АқШ пен Ресей арасында қарым-қатынастың күрделене түскенін алаңдаймыз. Себебі бұл экономикалық тұрғыдан болсын, басқа да жақтан ешбір мемлекет үшін тиімді емес. Клуб отырысының негізгі нәтижесі келер жылы Еуразия құрлығына төніп тұрған қауіп-қатерлердің рейтингі. Халықаралық зерттеу алып аймақтағы ең маңызды мәселелерді айқындап отыр. Бұл жерде қандай да бір мынау қазіргі қалыптасқан бір текетірестерге тікелей ықпал етпесе де, жалпы бұл текетірестің айналасындағы мынау жаңағы ой-пікірлерді жинақтау арқылы бұның шешуге қатысты бір қандай да бір ұсыныстардың дайындалуына мүмкін септігін тигізетін болар. Бүкпесіз ой, ашық пікірталас алаңына айналған Астана клубының отырысы келесі жылда болады деп жоспарлануда. Басысы Еуразиядағы күйіп тұрған мәселелер бұл жерде тек айтылып қана қоймайды. Іс жүзінде ең жоғары деңгейде шешілуіне өз септігін тигізуде. Жер жиһанның ең беделді әрі сақа саясаткерлері мен сарапшыларының осы форумға жыл сайын қатысуға ниет білдіруінің өзі соны аңғартса керек. Шерхан Жамбулұлы, Қанат Жұмабеков, Президент Телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна. Мемлекет басшысы Астана клубының отырысы аяқталғаннан кейін Ауғанстан Республикасының бұрынғы президенті Хамид Карзаймен кездесті. Әңгімелесу барысында бүгінгі жиында көтерілген бастамаларға орай өңірдегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Атап айтқанда, Ауған еліндегі қақтығыстарда тараптардың мәмілеге келу проблемасына баса мән берілді. Тәліптер үкіметпен өзара келісет деген үміт бар, бірақ бұл оңай емес. Қос тарапта шегініс жасап, ымыраға келуі керек. Біз бейбітшілік орнағанын қалаймыз, және өз тарапымыздан барынша қолдауға даярмыз. Бүгін салмақты сессия болды, жақсы маңызды талқылаулар өтті, ал бастысы сізді көргеніме аса қуаныштымын. Егер Ауғанстандағы жағдайды реттейтін екі форматты ескерер болсақ, оның бірі мәскеулік, жақында іске қосылған. Кейінгісі ақштың қатысуымен болатын формат. Біз енді осы тараптан бірігіп, екі держава келісімге келеді деген ойдамыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Түркияның бұрынғы премьер-министрі Ахмет Давутоғлумен кездесті. Елбасы Ахмет Давутоғлуның екі жақты қарым-қатынастарды дамыту ісіне сіңірген еңбегін атап өтіп, мемлекет аралық байланыстарды одан әрі нығайтудың маңыздылығын айтты. Сондай-ақ президент Түркияның бұрынғы премьер-министріне бүгін өткен Астана клубының отырысына белсенді атсалысып, өз ойын ортаға салған үшін ризашылығын білдірді. Хабарымыз жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қазақстанның антиядролық бастамаларына және ядролық қарусыздандыру үдерісіне арналған көрмені аралап көрді. Елбасы көрмеге қойылған экспонаттармен танысып, экскурсияда жүрген Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттерімен әңгімелесті. Әңгімелесу барысында президент өзінің студенттік шағынан сыр шертетін естеліктер айтты. Өңір жаңалықтары, келесі жылдан Семей полигонының жерлерін сауықтыру бойынша жұмыстар басталады. Ол үшін полигон аумағына радиоактивті қалдықтарды сақтайтын үлкен кешен салу жоспарлануда. Ұлттық ядролық орталық ғалымдары бұрынғы полигон жерлерінің 80% шаруашылыққа пайдалануға болады деген сенімде. Бүгінге дейін ұлттық ядролық орталық ғалымдары бұрынғы сынақ полигоны аумағының 60%-ына толықтай зерттеу жұмыстарын жүргізген. Олар таза жерлер мен радиоактивті ластанған жерлердің анықталғандығына сендіріп отыр. Бұдан кейінгі маңызды кезең келесі жылы басталады. Ол осы жерлерді сауықтыруға байланысты болмақ. Алайда алдымен полигон аумағында радиоактивті қалдықтарды көмуге арналған орын жабдықталады. Бұл атом қызметіндегі радиоактивті қалдықтар жеткізілетін үлкен кешеннің құрылысы болмақ. Сондай-ақ жерден топырақ алынып, ол радиоактивті қалдық ретінде сақталады. Мұндай тәжірибе әрине бізде бар. Біз оны полигонның ең лас деген бөлігіндегі алаңда сынадық. Ондай жаппай қырып жою қаруын таратпауға бағытталған маңызды зерттеулер сауықтыру жұмыстарын жүргіземіз. Полигон жерлерін сауықтыруға арналған бағдарлама 9 жылға жоспарланған. Ондағы радиациялық жағдайды зерттеу 2021 жылға дейін жүргізіледі. Олардың нәтижесі бойынша полигон жерлерінің шаруашылыққа пайдалануға жарамдылығы анықталатын болады.
Қазірде сынақ алаңын шаруашылыққа қолданысқа беру жоспарда жоқ. Бұл ядролық сынақ жасалған жерлер. Бұл аумаққа өзгелерге қарағанда негізгі құрамында радионуклидтері жоғарғы радиоактивтер түскен. Мұнда пайдалану мәселесі шаруашылықтың түріне байланысты болады. Шамалауымызша, басым бөлігі, яғни 80%-ға жуығы ауыл шаруашылығына пайдаланылуы мүмкін. Алайда психологиялық факторды да ескерген жөн. Адамдардың бұл аумақты пайдаланғылары келеме, дегенмен біздің көрсеткіштерге сай рұқсат етіледі. Алғашқы сауықтыру жұмыстары ретінде түрлі технологиялар сыналады. Мысалы, топырақ жамылғысындағы радиоактивті заттар құрамын төмендетуде түрлі әдістер қолданылады. Ластағыш заттардың жер қыртысына тереңірек сіңу үшін жердің жоғарғы қабатын алат немесе терең қазат. Айта кетерлігі, полигон аумағының оң жақ бөлігін жергілікті тұрғындар мал жаюға пайдалануда. Бастысы, қазірде оған ресми түрде рұқсат алу керек. Ал заңды түрде ол жерлердің бір бөлігі тек өндірістік мақсатта, яғни балапан алаңында Кастинг компаниясының өндірістік қалдықтарының полигоны ретінде қолданылуда. Эльмира Жүсінбекқызы, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Патриотизм отбасына туып өскен ортасы мен еліне деген құрметтен бастау алады. Елбасының биылғы жолдауында мектептерде әскери патриоттық тәрбиенің рөлін күшейту туралы айтылған болатын. Осы мақсатта қаламыздағы білім ордаларында Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының қолдауымен ерлік сабақтары ұйымдастырылуда. Соның бірі жалпы білім беретін нөмірі 15-ші мектепте өтті. Оқушылардың бойына патриоттық сезімді қалыптастыру мен отаншылдыққа, елжандылыққа баулу мақсатында қолға алынған шараға қарулы күштер ардагерлері, әскери қызметкерлер, ұстаздар мен мектеп оқушылары қатысты. Ерлік сабағын өткізудегі мақсат жасөспірімдер бойында патриоттық сезімді қалыптастырып, отанға деген сүйіспеншілікті арттыру, әскери борышын өтеуге міндетті екендігін сезіндіру дейді әскери қызметкерлер. Олардың айтуынша, қазіргі жауынгер үшін патриот болу дегеніміз өзінің білімі мен мүмкіндігін республикамыздың қарулы күштерінің жауынгерлік қуатын нығайтуға жұмсау. Жас ұрпақты отанына, халқына, еліне, жеріне деген сүйіспеншілікке тәрбиелеп, олардың бойына сіңіріп қалыптастыру халық тәрбиесінде жетекші орын алады. Оқу орнында патриоттық тәрбиенің тереңдету отанымыздың саналы да белсенді күрескерлерін тәрбиелеуге, оларды еліміздің игілігіне жанқиярлықпен еңбек етуге, республикамыздың мүддесін қорғауға жаңа мүмкіндіктер береді. Ерлік сабақтары белгіленген жоспар бойынша қаламыздағы білім ордаларында өткізілуде. Жалпы 15-ші мектеп Шығыс өңірлік әскери қолбасшылығының 54-те 770 әскери бөлімімен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасайды. Жыл сайын жоғарғы сынып оқушылары 5 күндік дала жаттығуларына қатысып, алғашқы әскери даярлық пәнінде алған білімдерін шыңдайды. Мұндай шаралардың жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беруде маңызы зор, дейді қатысушылар. Ерлік сабағы келешек ұрпаққа үлкен мән мағына береді. Әр адамзат өзінің отаны алдында борышын өтеуге және елін жерін қорғауға шақырады. Менің ойымша, әр адам өзінің мемлекеттің елін қорғауға тиіс. Шара барысында әскери бөлім қызметкерлері қатысушылар назарына радиациялық, химиялық және биологиялық қарулардан қорғану қарулары мен киім үлгілерін ұсынды. Сондай-ақ қару-жарақтар мен барлау аспаптарын таныстырып, қолдану ережесі туралы айтты. Ерлік сабақтары қаламыздағы өзге де білім ордаларында жалғасатын болады. Эльмира Жүсінбекқызы, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. 13-ші қараша халықаралық зағиптар күні. Осыған орай қаламызда Брайль жүйесін білетін оқырмандар арасында сиқырлы алтын нүкте атты байқау өтті. Брайльші оқу мен жазу сайысы мүмкіндігі шектеулі жандарды қоғамға бейімдеуді көздейді, дейді ұйымдастырушылар. Ұйымдастырушылар көру қабілеті төмендеген және көз жанарынан айырылған жандардың қатары жыл санап артып келе жатқанын айтады. Оған себеп Брайл жүйесі бойынша оқығысы келетіндер мен арнайы кітапхана оқырмандарының саны көбейген. Атап өтерлігі, елімізде көзі нашар көретін және зағип жандарға арналған 17 кітапхана бар. Бүгінгі шара барлық кітапханаларда ұйымдастырылған. Байқаудың негізгі мақсаты осы үйде отырған бір ай көзі көрмейтін мүгедек адамдарды жылына бір рет осылай жинап, өзара қарым-қатынастарын жақсарту. Бір жағынан кітапхана қорындағы қазақша әдебиеттерді біз насихаттаймыз.
Байқауға 27 адам қатысты. Сайыскерлер Брайль жүйесі бойынша оқып, машинкаға басу, грифельмен жазудан сынға түсті. Солардың бірі Клара Құсайынова. Ол сырқат салдарынан көз жанарынан бала кезінде айырылған. Алайда жазмыштың жазғанына жасымаған өжет қыз Алматыдағы арнайы интернатта оған қоса музыкалық мектепте білім алған. Осының барлығына Брайль жүйесін білгеннің арқасында қол жеткіздім дейді ол. Конкурсы обязательно нужны. Почему? Потому что... Байқау өте қажет. Себебі мен өз білгенімді, үйренгенімді көрсеттім. Ал мысалы жарақат немесе ауру салдарынан көз жанарынан айрылып, өмірден түңілген бір жас жігіт бар делік. Байқау осындай жандарды өз ортамызға бейімдеу үшін қажет. Оған өмірдегі қиындықтарды қалай жеңгенімізді айтып түсіндіреміз. Сонда ғана ол еңсесін көтеріп, өмірге басқаша көзқараспен қарайды. Сайыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар алғыс хаттар мен марапатталып сыйлықтарға ие болды. Бүгінде қаламыздағы зағиптар қоғамында 560-тан астам адам бар. Рысқұл Мадвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескенше.